Елімізде дәргерлердің қателігі үшін науқасқа ақы төлеуді міндеттейтін жаңа заң күшіне енді. Ол аққалаттылардың кәсіптік жауапкершілігін қамтамасыз етуге бағытталған. Жаңа талап бойынша медициналық ұйымдар дәргерлерге сақтандыру шартын жасауға міндеттеледі. Құжат медпул кезет электрондық ақпараттық жүйесі арқылы жүзеге асады. Кейін сақтандырудағы төлемдер дәргердің қателігінен зардап шеккен науқасқа төленетін болады. Жаңа институт әлемдік тәжірибеде ол бар. Біз енді енгізіп жатырмыз. Мөлшерлер анықталған, барлық мемлекеттік қаражат есебінен көзделген. Медициналық қызметкер бұл жерде өз қалтасына төлемейді. Бүкіл мөлшерлер жаңағы келтірген зияны мөлшерлерді кодексте енгізілген. Өлім болса 3 мың айлық есептік көрсеткіш, мүгедектік болса 500-ден 800-ге айлық есептік көрсеткіш, мүгедекке дейін 300 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көзделген.